Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Расында, құрметті қадірлі жамағат, біз асау бұлқынып тұрған нәпсімізді дұрыс, тиімді тәрбиелеп, пайдаланып, иншалла осы Алла берген үлкен уақыттың ағымына бағындыру арқылы, әсіресе мына арамызда қазір көптеген жастар ана айтады ғой, айқай 25 деп, пах шіркін дейтін осындай керемет жас шақта жастар, біз нәпсімізді осы Құран пайғамбарымыздың тәрбиелеп кеткен сүннеті бойынша нәпсімізді былай ауыздықтап, асау нәпсімізді тартып тәрбиелеп, өмірімізді солай өрбітсек, иншалла Құран және сүннетпен біздер Құдай қаласа Алла Тағала қанша өмір береді, сол саналы ғұмырымызды дұрыстап өткізуге тырысамыз. Сондықтан ғалымдар айтады, ең қателескіш шағы ол оның жастық шақтағы уақыты дейді. Мына Абул-Фаттах, Абул-Ғудда деген үлкен ислам ғалымы бар, сол кісінің Қиматуз-Заман деген кітабы бар. Яғни, уақыттың қадірі деген. Сонда айтады, адам баласы жастайынан пайғамбарға еліктеп, пайғамбарымыз сияқты, о кісі 20 жасын қалай өткізді, 25 шағын қалай өткізді, 30 жасын қалай өткізді, 30-да қалай орда бұзды, 40-та қалай қамал алды. Соны біліп, сонымен ұштастырып өткізсе, ол жас ертең бармақ шайнап, ақ ұрып, санын ұрып, өкінбейді дейді. Біздің қазақ айтады, жас кезде нан соғар болсаң, қартайғанда сан соғасың дейді, сан соғып өкінесің дейді, Құдай сақтасын.